Қайырлы кеш, құрметті әріптестер, құрметті достар. Бүгінгі сұхбатымыздың қонағы Қостанай облысы филармониясының жеке орындаушысы, халықаралық республикалық байқаулардың лауреаты Талғат Молдағалиевпен сұхбатымызды бастаймыз. Талғат Назарханұлы, бүгінгі сұхбатымызға қош келдіңіз. Hoş geldik, hoş geldik. Hayırlı geç olsun. Алдымен тыңдарман қауымға өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Енді таныстыруды жаңа өзіңіз бастап жатсыз ғой. Есімімді айттыңыз, есімім Талғат Молдағалиев, фамилиямыз. Облыстық филармонияда жеке орындаушы қызмет жасаймыз. Енді сол шаңырақта жүргеніме биыл 10 жылдан асты. Бара жатыр ғой деймін. Бұл елдің жергілікті тұрғынымын, Торғайдың тумасымын. Торғайда ел Торғай, Торғайда Қызбел деп аталатын ауыл бар. Сол жерде дүниеге Бәрекелді. келгенбіз. Рахмет, Талғат Назарханұлы. Енді келесі сұрақ сізге, Талғат Назарханұлы. Өзіңіз де өнер адамсыз. Жұбайыңыз да өнер адамы. Екі балаларыңыз бар дегендей, қазіргі таңда онлайн сабағы бар дегендей, осының бәрі сіздерге қиындық туғызып жатқан жоқ па? Енді сәл бір бірінші ап деп апырай осылай олай деп жатырған кезде кішкене абдырап қалғанымыз бар. Бірақ қазір кішкене бойымыз үйрене бастады, кішкене меңгере бастадық. Енді дәп кейінгі уақытта енді сондай бір қатты қиыншылық көріп жатырмыз деп айта алмаймын. Бір өзінің бір жобасына келді ғой деймін қазір. Ну, аздап бар дейсіз ғой. Жақсы, енді келесі сұраққа көшсек, алғашқы айтқан дәстүрлі әніңіз қандай болды? Алғаш орындаған дәстүрлі әніңіз. Ол енді кәсіби түрде үйренген әнім. Мен Ахау Семей деген әннен бастадым. Бірінші өзі мен бірден әннен бастамағам, колледжді күй класынан бітіргем. Кейін келіп консерваторияға сол ән класына түсіп, Рамазан ағамның ұстазым Рамазан Стамғазиев. Сол кісінің алдына келген кезде ең алғаш үйреткен әні сол Ахау Семей деген ән болатын. Иғаяу деген бір халық әнін үйрендім. Бәрекелді, дұрыс. Ақау Семей әні сіздің ең алғашқы әніңіз болған екен, дұрыс. Ал енді келесі сұраққа көшетін болсақ, келесі сұрағым, қазіргі жағдай бәрімізге белгілі ғой. Осы індеттен тез айыру үшін елбасының ережесіне бағынып, баршамыз үйден жұмыс жасап жатқан жайымыз бар. Сізде осы талапты ескеріп, онлайн арқылы дәстүрлі әннен сабақ беріп жатырсыз. Осы жөнінде айтып кетсеңіз. Онлайн сабақ жөнінде. Енді бізде Дәстүрлі. мына музыка деген өзі көбіне практикалық жерде түрде өткізілетін жұмыс қой. Енді тәртіп қазіргі енгізілген бәрімізге ортақ. Енді ол біздің жұмыс жасап жатқан жаңа колледжіміз мына интернет арқылы бір бәрімізді ұстаздарды бір портал деп EduPage деп аталатын бір порталға кіргізіп сол арқылы жұмыс жасап жатырмыз. Біраз практикалық түрде жүргізілетін сабақтарымызды кішкене сәл теориялық тұрғыда өткізуге мәжбүр болып жатырмыз. Енді таза мамандық сабағынан мынау WhatsApp деп аталатын жүйеменен осылай сіз бен мен екеуміз байланыста отырған секілді сол WhatsApp-та да осындай видео звонок жасап қойып отырып жаңа білгенімізді үйретіп, тәрбиемізді айтып, жаңа балалардың айтқан әндерін тыңдап, Солай оған жалғастырып жаңа жатқан. сынымызды айтып, сөйтіп жасап жатырмыз. Ол енді Жақсы. тура бұрынғы алдымыздағы отырып, көз алдымыздағыдай өткізіп жатқан сабақтай болмайды ғой енді әрине. Бірақ оның бір жақсы жері бар. Балаларға анау өздеріңді жазып тыңдаңдар. Ана өзінің үнтаспасын тыңдаған адам өзін сырттан тыңдаған кезде біраз өзің айтып отырғанда білмейтін, естімейтін кейбір кем тұстарыңды анау запись айтып береді өзіңе, үнтаспа айтып береді. Деп айтсақ кейбіреулер сол өзінің даусын жазып тыңдауға кішкене именіп сөйтетіндер соған кішкене үйреніп келе жатыр. Жақсы, жалпы мынау дәстүрлі әнді онлайн арқылы үйретуге бола ма екен?
Енді жалғастырып келе жатқан балаларға бағыт-бағдар беріп отыруға болады деп айтуға болатын шығар. Жалпы түбегейлі түбінен бастап, бірінші күннен бастап онлайн үйретем деуге келмейді ау. Келмейді. Жақсы, енді мынау музыкалық білімді күйшіліктен бастапсыз. Дәстүрлі әнге қалай келдіңіз? Оған не себеп болды? Әнге келу деген ол әнді мен бала күнімнен армандап жүрген адаммын ғой. Ауылда кішкене күнімнен сол мектеп қабырғасында жүріп, ауылдың мектептің шараларына, сол шағын совхозда тұрдық, сол ауылдың шараларына қатысып, ән салып жүріп, сөйтіп Алматыға бардық. Алматыда мен бірден колледжге барғам жоқ, мен ол жақта 9-шы класс мектепте оқыдым. Сол жерде жүріп, бір аны мұны туыс тұрғандардың мерекелерінде ән жерде мен жерде енді жаңағы шамалы өнерің болғасын ән салғызып жаңағы баланың өнерін қызықтағанды жақсы көреді ғой кімде. Сөйтіп бір жерде бір шілдеханада өзімнің ағайындарымның бір ән айтқан уақытымда бір қаламқас деген апайым әр күнге дейін айтып жүремін, сол кісі ей бала сенің өнерің тамаша екен, сен музыкальныйға барасың ба деп. Барам, қуанып кеттім ана кісінің сондай өз ұсыныс жасап тұрғанда. Ол кісі осындай күні жаңағы әуезов Манас көшесі мен Абай көшесінің қиылысында мен сені күтемін, осындай уақытта кел деп айтқан уақытында бара қалдым. Сөйтсем Петр Ильич атындағы Чайковский атындағы колледжге алып барды. Сол жерде апарып мені бір кісіге тыңдатты, ол кісі жаңағы күй сандығына фортепиано дейміз ғой, сосын ғой ана саусақтар жүріп жүргенде күшті қазығып тұрмын, ана мынау жаңағы бірдеңе тоқылдатады, оны тоқылдатып беремін жаңағы, сосын отырып ән айтасың ба? Айтамын. Жаңағы сүйемел дейді, бір ән айтып бердім. Сөйтіп жаңағы немді талабымды байқап сол жерге практика ретінде неге бір жоғары курстың студентіне тіркеп қойып, кейін сол жаз тапсырып сол колледжге күйге түсіп кеттім. Оның келуі күйге келу себеп солай болды. Одан кейін енді түскеннен кейін оқу керек, сол күй класын бітіріп шыққаннан кейін мен келіп консерваторияға негізі күй класына тапсырғам құжатты. Бірақ анау әншілерді тыңдаған кезде ой менің бір іште бір бүкіл дүнием қирады сол кезде. Мен неге мынандай ән айтпадым, мен неге басында осындай әнге бару керек еді, мен анау Елебековке неге апармаған, мен де өз ішімде іштей деп енді барайын десем жаңағы кәншілік ана бәрі кемінде подкурс оқып біледі, колледжді оқып біледі, жан жақтан ой бұрқыратып айтып жатыр. Сосын мен бір қасымда жүретін қазір өкінішке орай бір жақсы досым марқұм болып кетті, контрабастан бірге, ол контрабас класында оқыды, бірге оқып бітіріп келіп едік, сол жігіт тұрып не болса да тоңы шешіп қалмайды кіріп көр деп, сөйтіп әншілер гарбитуркасына кірдік. Ішінде енді қайрат ағамыздан бастап берік жүсіпов ағамыз жыршы, үлкен үлкен кісілер отыр. Берік ағамыз, берік жүсіпов деген ағамыз кафедра меңгерушісі. Осылай осылай деп жағдайымды айтып жатырмын, күй класын бітіріп келіп едім, бірақ негізі бала күнімнен ән айтқым келеді деп жағдайымды айтып едім, кәне ән айтып көрші дейді. Сол кезде жаңағы кіргенде менен ән сұрайды деп ойламаған ғой. Сөйтіп ал бір домбыра жоқ қолда, ой қазір тауып береміз, біреуден домбыра алып берді. Сол жерде де білген қателеспесем Гүлдәриға деген әнді айттым ғой деймін, тағы бір ән ұмытып қалдым, жаңағы бір екі ән айтып көріп едім. Сосын бұйырған шығар сол жерде тұрып, жарайды бала былай дауысыңда ар жағында бірдеңе бар секілді, алсақ оқисың ба дейді. Оқимын. уәде бересің ба? Беремін, қалдырмай оқимын айтқандарыңызды деп. Сөйтіп сол оқуға құжатты барып ана жерден қайтып тапсыру ол заң жүзінде болмайды екен, ана кісілер протокол жазып қайтадан осылай жаңағы құжатын алып қайтып тапсыруға рұқсат етеміз деп. Күйшіліктен дәстүрлі әнші біріне ауысып кеттіңіз сөйтіп. Сөйтіп сол әнге келдік, қызығы түсіп алғаннан кейін болды ғой, біраз қиыншылықтарын көрдік кейін. Жақсы жақсы, бәрекелді. Енді қазақта мындай сөз бар, шәкіртсіз ұстаз тұл дейді дегендей, өнерге қанаттандырып жүрген шәкірттеріңізді жақсы білеміз. Үлкен додаларда көрініп, жүлделі орындардан көрініп жүргені бізге мәлім. Біраз шәкірттеріңіз Алматы, Нұр Сұлтан қалаларында оқып жүргенде білеміз. Жалпы осы орайда облыстық халық шығармашылық ұжымы басшылығымыздың атынан сізге алғысымды жеткізем. Өйткені сіз өзіңіздің шәкірттеріңізден басқа
Иә, шәкірттеріңізді оқытып қана қоймай, сонымен қатар аудан қаламыздың дәстүрлі ән өнерінің майталмандарына ақылыңызды айтып, шеберлік сағаттарыңызды өткізіп келе жатсыз. Сол үшін сізге алғысымыз шексіз, халық шығармашылығы атынан, басшымыздың атынан. Енді тағы бір мәселе, қазіргі таңда Қостанай өнерінде дәстүрлі әншілік өнердің дамуы жайлы өз пікіріңізді айтсаңыз. Қаншалықты дамыған? Енді ауруын жасырған өледі деген бар ғой. Сәл кішкене баяулаймыз. Жаңа айтып отырған шәкірт тәрбие үйретіп жатқанымыз рас, бірақ мен өзім кейде әзесін араласқан айтам, жалғыз үй болып отырмын мына жерде деп. Негізі кемінде 3-4 кабинет солай ән бөлімінде сабақ өтіп жату керек қой. 3-4 ұстаз әртүрлі бағытта жұмыс жасалып жату керек. Енді бірақ алға ілгерілеу де бар. Жақсы-жақсы өзіміздің көркемін ауылшы, елші, өнер кеңесі дейтін бар ғой. Ел ішінде сол көркем өнерпаздардың ішінде осы дәстүрлі өнерге қарай икемділері, соған құштарлары бар ғой. Сол азамат-азаматшылардың, енді қандастарымыздың ішінде жылтыңдап шығып келе жатқан, жақсы-жақсы бір нәтижелер көрсетіп келе жатқандары бар, сол қуантады. Енді ақырын-ақырын болады дейсіз ғой алдағы уақытта. Дұрыс, бәрекелді, жақсы. Ал енді тағы бір сізге сауалым, мына өнер жолына алғаш қадам басқан кезеңдерде өз басыңыздан өткен қызықты әрі қиналған сәттеріңіз жайлы айтып өтсеңіз. Өнер жолына алғаш қадам басқан кезеңдегі. Кішкене қиындау екен. Енді қиыншылық өнерде біз оқып жүрген уақыттар өзі біраз кішкене материалды жағынан біраз қиындау болды. Сол жағы жоғарыда айтып өткен колледжді 2 жыл жақсы қабылданып, екінші курс тәмамдағаннан кейін біраз уақыт қол үзіп қалған уақыттар болды. Сол жағы айтып отырған сол уақыттың 90-шы жылдардың бер жағында бір дағдарыс болды. Бүкіл елде болды, ол жалғыз менің басымда емес. Сол уақыттарда өзіміздің Арқалық қаласында кәдімгі қара жұмыс істеп, саудамен айналысып, енді бұрын бұндайды айтуға сәл кішкене ұялшақта сөйтетін едік, енді жасыратын жоқ, кәдімгі құдайдың жасырмағанды адамнан жасыра алмайсың ғой. Сол уақытта кәдімгі қапшық арқалап сөйтіп бауыр жұмыс істеп, мен бір табан күректей бір 3 жылдай сол базарда қызмет жасап жүрдім. Сол кезде шымудай жазып жүретін, сол жаңағы оқуым қалды, мен осындай болып кеттім деген сияқты іштегі ой өзімізді жеп, кейін бірақ бір алла сәтін салып қайтып барып сол неге колледжге қайтадан восстановиться етіп ары қарай жалғастырып оқып, кейін ақырындап өз жөнімізге келдік қой. Енді қызықты сәт дейтін студенттік қызықтар енді көп болған шығар. Енді мен бірінші еңбек жолымды бастаған уақыттағы бір қызық, осында келіп қабылданғаннан кейін неге Елубай Мырзахов атындағы филармонияға. Қазір енді жаңа ғимаратқа көштік қой, бұрынғы ескі ғимаратымызда бір концертке қосатын болды. Енді алдында концертке дайындық болды, прогон дейміз, прогоннан өттік, анау сахна ашып тұрды, мен шығып әнімді айттым. Жаңа режиссер кісілер, концертті дайындап тұрған кісілер, ол жақсы, ол ән қосамыз деп. Ал енді кеп концертке басталып жүріп жатқан уақытта келіп мені хабарлайды, сөйтсе мен ананы дұрыс естімеген, білмеген, сахна жабылып қалады екен. Оның былай шет жағында шығатын жер бар екен, оны жаңадан келген адам, мен білмеймін. Ол жерде жаңағы сахнада қызмет жасап жүретін Әлібек деген ағамыз бартын. Ал енді мені хабарлап қойды, мен шығатын жер жоқ, жүгіріп жүрмін сахнаның артына. Әлібек, Әлібек, мен қайда шығамын деп. Сөйтсем анау студент төбеде микрофондар шығып қойған, бүкіл залға естіліп жатқан ғой, шықсам бәрі күледі, бұлар неге күледі деп қояды. Сөйтсем жаңағындай бүкіл залға айқайлаған ғой, Әлібек, Әлібек деп. Ондай да қызықтар болып тұрады. Енді әр қызықсыз сәт болмайды ғой, әр қандай сала болса да қызық сәттер бірге жүреді. Ал енді келесі сұраққа тоқталатын болсақ, Талғат Назарханұлы, сахнада өлең сөзін ұмытып қалған сәттеріңіз болды ма? Ондай менде болған жоқ, бір жағдай ғана менің есімде.
Мына бизде халыктар достугуна карайтын достук үйү деп аталатын имарат бар ғой бизде. Сол жерде бир шаган концертке чыгып турмун. Абылхат Эспаевдин Ал эсимде деген әнін орындап тұрмын. Сол кезде өзі бір ойымда басқа бір дүниелер жүріп, бір деген уайымдап жүрдім бе екен. Бір сондай сәт болды өзі. Жаңағы ән өзі үш шумақ жүретін. Кейде көбіне кездерлерде кішкене сәл қысқартыңдар, уақыт шектеулі деген сәтмелер ме, көбіне жаңағы әннің бір екі шумағын айтып кетіп жүретінбіз. Ән жерде тұрып жаңағы бір айтып тұрып бір басқа бір ой билеп кетті ме, ары қарай тағы домбырада проигрыш ойнап кетіп ал енді үшінші шумағын айтайын десем есімде жоқ үшінші шумағы. Содан сосын жаңағы проигрышты тағы бір қайталап келіп сосын енді жаңағы енді айтып келе жатқан әнімнің несі бар ғой ойында мағынасы. Содан енді сол жерде өзім бір айтыскер ақындар құсап суырып сонда сол жерде шамалы бір сөз құрастырып айтқаным бар. Одан кейін басқа енді сөзін ұмытып қалған жағдай болып көрмеді. Сөз тапқанға оқа жоқ дейді. Әйтеуір айтып бердіңіз ғой. Енді өзі бір сахнаның да кеңесі болады өзі. Адамды жақпайын десе жақпайтын өзі бір сондай уақыттарда өзі келіп қалады бірдеңе. Бәрекелді, дұрыс. Ал енді мынау жас әншілер дәстүрлі әнді меңгеру үшін күніне неше сағат дайындалу қажет? Өз тәжірибеңізді айтып, дәстүрлі әншіге қойылатын негізгі талаптарға тоқталып өтсеңіз. Қай сала болмасын, қандай мамандық болмасын өзі бір деңгейіне жету үшін сол қалған өзің қолға алған кәсібіңді меңгеру үшін еңбек керек қой. Енді оны сағатта өлшеп көрген жоқпыз. Енді біреулер кемінде 2 сағат дайындық болу керек деп атады. Менің ойымша бірінші үйреніп бастаған уақыттарда мен өз тәжірибемнен айтсам 2 сағат деген өте аз. Мен консерваторияға жаңа айтып отырмын ғой, неден колледжден күй классын бітіріп келдім, консерваторияға әнге түстім. Менің күндіз енді жаңағы басқа группалық түрде өтетін сабақтарымыз өтіп, сағат 5-6 кезінде босаймыз. Содан қараңғы түн батқанша мен бір 7-8 сағат күніне дайындалатын едім сол уақытта. Одан сөйтіп шамалы енді кішкене мұрнымызға иісі келе берді ау деген кездерде анда мында шамалы концерттерге шығаратын болды. Одан кейін жоғары курс болып жаңағы неге гос мемлекеттік емтиханға дайындалдық. Кейін бірақ жұмыс жасаймыз деп еңбек жолын бастаймыз деп келген уақыттарда да әлі жетпей жатты. Әлі күнге дейін білетінімізден білмейтініміз көп. Енді сағат деп айтатын болсақ, жаңағы айтқан кемінде 2-3 сағат дайындық керек. Адам кәсіби меңгерген адамның өзіне өзін сол қалыпта жақсы бір деңгейде ұстап отыру үшін. Ал енді жас талапкерге үйреніп бастайтын адамға уақыт көп керек. Ол сөзін былай түсінбеу керек. Домбыраны алып, ойбай жаңа 5-6 сағат айғайлап ән айта берем деп. Оның өзінің саласы бар, сен оның жаңағы айтатын әндерінде сенің алдыңда да қаншама әншілер орындады. Соның ішінде соны тыңдауың бар. Онда сен өзіңді өзің сүйемел деп айтасың. Жаңағы сен домбыраға да қолың жақсы жүріп тұру керек. Оған да бөлек дайындық керек. Сосын әнді зерделеп салу дегеніміз бар. Оған да көңіл бөлу керек. Көп нәрсе бар ғой әнде. Әнді әдемі шалқытып салсаң жақсы. Одан бөлек енді әншіге дауыс керек. Ол дауысқа жұмыс жасап отырасыз. Соны әрқайсысына кемінде 1 сағаттан бөлдік дегенде жаңа мен 3-4 ғана айттым. Сонда қанша уақыт кетеді? Содан шамалай беріңіз. Енді жоқ дегенде күніне жас енді бастап жүрген әншілерге 7-8 сағат дайындалу деп жаңағы кеңес бересіз ғой. Керек, керек қой. Иә, солай керек болуға тиісті, иә. Дұрыс. Енді мынау қазір енді дәстүрлі әнді домбырамен эстрадаға қосып орындап жүрген әншілеріміз бар. Оған көз қарасыңыз қандай? Оны өте құп көрем. Бірінші осы бір ең бас бірінші қай уақыттарда басталды, біраз жыл өтіп кетті.
Эң алгач салган убакыттарда сәл бир кемчиликтер болду, кичкене сәл кейбир әннин ырғағын бұзған кездер болды, бірақ қазір оның бәрі әдемі бір жолына түсті. Қазір қарасаңыз көп қой, менің өзім ұстазымнан бастап Рамазан ағам естірадым мен де тәуір айтады ғой, бірақ халықтық нақышта айтады. Одан кейінгі өмір құлайын езіпті қараңыз, Айгүл Қосанованы қараңыз, Айгүл Елшібаеваны қараңыз. Көп қой енді кейінгі шығып жүрген әншілерден анау ғалым жолдаспай деген бауырларымыз, есімін ұмытып тұрмын, тағы бір осындай осындай әншілер жақсы бағытта көрсетіп келе жатыр. Бұл енді Жалпы кейінгі буынға, кейінгі буынды осы дәстүрлі өнерге жақындатуға, тартуға өте әсері мол. Жалпы айтыңыз, айтыңыз. Жалпы әр уақыттың да өзінің бір заман талабына сай бір жаңаруы болады ғой. Иә. Сол үрдістен қалмау керек қой. Бұл дәстүрлі өнерде қалмау керек. Бірақ енді жаңағы бұл салуға болады екен деп оны әкеліп бір мүлдем жаңағы жүн жуылған тауықтай қылып, қазақша жалпақ тілмен айтқанда жаңағы өзің танымай қалатындай киіп те қыз басап тастаған дұрыс емес. Ол өзінің қалпынан бұзбай бір жақсы бір халыққа, қазақ аудиторияға өтетіндей қылып жасаса өте тамаша. Жақсы, негізі бұл нені бағытты сіз қолдайсыз, құптайсыз, иә? Қолдаймын. Құптайсыз, құптайсыз, дұрыс. Ал енді осындай жолмен жастардың дәстүрлі өнерге қызығушылығын оятуға бола ма? Әрине, жаңа мен алдында айтып отырғаным сол ғой. Қазіргі кейінгі буын жастарды осылай еліктіруге болады осымен. Осымен кішкене Осы бағытпенен. Жақсы, енді Талғат Назарханұлы, өзіңіз жаңа басында айтып өткендей көптеген байқаулардың лауреатысыз, халықаралық, республикалық болсын. Енді мынау әдейі осы сұхбатқа келгеннен соң өзіңізден бір ән тыңдағымыз келеді. Ән айтайық, айтайық. Өзіңіздің сыңғыр дауысыңызбен, домбыраның үнімен бір әудио жіберсеңіз. Бір ән салып берейін. Жетісу өңірінде өмір сүрген Алматы облысында Дәнеш Рақышев есімді үлкен ғаламат әнші кісі өткен екен дүниеден. Біз енді ол кісінің көзін көргеніміз жоқ. Ол кісі Қытай Халық Республикасының жағында көп жүрген кісі деп білеміз. Әсет Найманбаевтың әндерінің көбін жеткізген кісі, өз жанынан көптеген әндер шығарған адам. Енді қателеспесем бір 100-ден асып жығылатын әні бар ғой деймін. Сол Дәнеш Рақышевтың бір әнін орындап берейін. Ән «Қара қат көз қалқашай» деп аталады. Бәрекелді. Kim bilmeyimin eşkı nezik zanımdan Ayın alayın kara kartı Kara kartı da kalkasay Ak kanatı bir istedi Bir istedi zanımdan Перестеді, перестеді жанымға. Сарықтырмай бағдады жерге Өкініштей евден деге ешкер кетер.
Дәуде, не деген дауыс? Мінекі, осы дауысыңыздан айырмасын, осы өнеріңізден айырмасын. Міне, Талғат Назарханұлы. Мінекі, осымен бізге берген уақытымыз өз мәресіне жетіп қалған секілді. Бүгінгі сұхбатымызға келіп, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге алғыс айта отырып, сізге шығармашылық табыс тілейміз, отбасыңызға амандық тілейміз. Әрдайым қасиетті домбыраны жаныңызға серік етіп, дәстүрлі әнді жастарға үйретіп, өнер шыңына жете беріңіз. Сізге рахмет. Рахмет, өздеріңізге де рахмет.